Алланың қалауымен 2020 жылы ақпанның 18-інде 3-ші балам дүниеге келді. Аллаға шүкір, осы балаларым аман болсын. Семьямыз бақытты болсын, зор денсаулық болсын, ел аман, жұрт тыныш болсын. Бүгін келіп осындай көмектесіп баланы доктордан шығарып жатқандағы жігіттерге, қыздарға мың рахмет айтам. Барлықтарыңыздың семьяңызды мол бақыт болсын, мол денсаулық болсын, зор байлық болсын, барлықтарыңыздың жүзінде қуаныш мол болсын, бала шаға аман болсын. Ұрпақтан ұрпаққа бала шағаның қызығын көріп жата берейік. Амин, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы. Оп, достарға. Рахмет. Жігіттерін атам, біздерді келіп қалдық, баянымызды арқалап, домырамызды арқалап, өздеріңіз қуаныштарыңызға. Ал енші осы сіздердің бір керемет, бір ауыз сөздері бар бүгінгі ағаларымыз. Кімнен бастаймыз ғана? Сіздерден бастайды ба? Келіңіздер, келіңіздер. Дыбыстарыңыз қатырақ айтыңыздер, әп? Келіңіздер. Гүлжанат Ербол, біз өте қуаныштымыз. Бүгін не балапандарым Балберг болсын, дені сау болсын, үлкен азамат болсын, біз тілекшіміз. Ербол Гүлжанат, кішкентайларын Балберг болсын, мықты атпал азамат болсын, отбастарым бақытты, денсаулықтарым болсын. Ербол аға Нұржанат, бүгінгі кішкентайларымыздың бауы беріп болсын, үлкен азамат болсын. Әрқашан осындай қуаныштарда басқаса берейік. Кішкентайдың бауы беріп болсын, үлкен азамат болсын, әке-шешесінің қуанышы болсын. Ербол Гүлжанат, кішкентайларым бауы берік болсын, үлкен азамат болсын, еліміздің намысын қорғайтындай үлкен азамат болсын. Әрдайым осындай қуаныштарда, радуға ұлса керек. Рахмет.
Кішкентайдың бауы берік болсын, жасы ұзақ болсын, атпалды азамат болып өссін, ата-анасының қызығы болсын. Ай, тамаша, айтқаларыңыз келсін. Бір балаға құжат, ер балаларыңыз бауы берік болсын, екен азамат болсын. Қамылдың мақтан жұмысын. Әйел адамдардың өзі әңгімесі де, өзі тілектері де бұмызге Ассаламу алейкум жігіттер ай. Мына жерге сөз бастайық деп отырмыз. Жақын ұйымдасыңдар кішкене. Қырғыз қазақ. Ал енді бүгін 2020 жылдың біздің жігіттердің арасындағы ең алғашқы не кішкентайымыз өмірге келіп күн қандай керемет шуақты болып тұр бүгін нұрын шашып. Осындай кезде кішкентайдың бүгін данышпан шығып жатыр емханада бұйырса, ғұмыр жасы ұзақ болсын. Амин. Қазақ елінің атпал азаматы болып ержесін кереметтей бір. Әрдайым жол ашық болсын. Мынау жаңағы елдің баласы болсын. Өзің балаңыз бүкіл елдің баласы болсын. Сол жақсылық болсын. Әрдайым барлықтан шаңырақтарында қуаныш болсын жігіттер. Халықтың баласы болсын. Ереке мынау тыршық болмайтын болды ғой. Кішкентайдың жасы ұзақ болсын. Аршан Левескен бауыры, міне қарындастар көп болсын. Халқың қалыңдығы елінің елеулісі болсын. Атпал азамат болсын. Ең сау болсын. Ал ереке бүгін келіп жатқан сәбиіміздің өмір жасы ұзақ болсын. Қазағымыздың туын биікке көтерер бір мықты азамат болсын. Иә, соған тілеулес білдіреміз. Әрқашан өсіп өн көбейе беріңіз. Амин, рахмет. Ереке, туман бау берік болсын. Өмір жасы ұзақ, өрелі мықты, тұғыры биік тұлға болсын. Сол ұрпақтарыңызбен сол балаларыңыз өсе берсін. Мың жасаңыз сол ұрпақтармен. Сол жақсылықтар болсын шаңырағыңыз әрқашан. Қал ереке, кішкентайыңыздың бау берік болсын, өмір жасы ұзақ болсын, халқының елінің қалаулы мықты бір азаматы болсын. Өзіңіз секілді. Аяғын. Ереке. Олар. Кішкентайдың бауы берік болсын, жасы ұзақ болсын, халқының қалаулы азаматы болсын, еліне елеулі азамат болсын, қызығына тоймай, осындай жақсылық болсын. Амин, рахмет. Қалғандарымызға жұғысты болсын. Амин. Ал ереке, өзіңіз 100 жасаңыз, ұрпағыңыз 1000 жасасын. Амин, рахмет. Бауы берік болсын. Ал Ербол брат, баламыздың аты туған күні құтты болсын, үлкен атпалы азамат болсын, биіктерден көрінетін. Қазақтың туын көтеретін, артынан еретін ұрпақтар көп болсын. 15-шіге жетсіздер. 15-шіге жетуді Алла Тағала нәсіп етсін. 159 мың алуға деген сөз. Ой, ербол брат,
мына кішкентайдың бауы берік болсын, мықты денсаулығы болсын, қазақтың елеулі азаматы болып көпті жүретін мықты азамат болсын. Ал Ерболаға кішкентайдың бауы берік болсын, жасық болсын, аспалы азамат болсын, қазақтың еліне еңбек ететін, артынан ерер көп болсын, солардың қызығына көріп, солардың қызығына тоймай, солардың жақсылығына ортақтасайық, бәрі жігіттерге жұғысты болсын, қазақ елі аман болсын. Ал ереке, қаламыздың бауы берік болсын, мықты азамат болсын. Осы әдемі Астана, Нұр-Сұлтан қаласының мықты тумасы болсын, халықтың ұлы болсын. Ал ереке, ең әуелі кішкентайдың бауы берік болсын. Қазақта сөз бар, қырқына шыдап біріне шыдамадың деп. Қырықтың біріне кел, кішкентайлы боласың, оның өзі оңай емес. Осы өмірге келіватқан кішкентай қолыңыз еліне елеулі, халқына қалаулы азамат болсын, ен сау болсын. Сіздің бір мақтан тұтатындай, ел, халық, жұрт мақтан тұтатындай үлкен азамат болсын. Ал оны ереке, бүгінгі кішкентайдың бауы берік болсын, ғұмыр жасы ұзақ болсын. Жаңа кенже айтып отыр, қырықтағы бір қырқасы батқан белесіңіз ғой. 60 бой болсын, 70 бойлар тусын, 80 бойлар бізге үлгі болса, алдыда осыны үлкен жақсылыққа жүре беріңіз. Бақыт болыңыздар. Мықты азамат болсын. Ал ереке, мынау дүниеге келіп жатқан сәбиіңіздің бауы берік болсын. Атқа азамат болсын. Алар шыңы биік болсын. Тек армандары орындала берсін. Бір елінің қалаулы азаматы болсын, үлкен биіктерден көрінсін, елінің азаматы болсын. Ал ассалаумағалейкум жігіттер, Ербол қолан бауы берік болсын, азаматша болсын. Осындай Астанада бір көркем қалада осындай дүниеге келіп жатқан бауырымыздың, баламыздың бауы берік болсын. Рахмет, не дейміз енді басына? Ерақа кішкентайдың бауы берік болсын, ғұмыр жасы ұзақ болсын, барлығыңызға жақсылық болсын. Өртейтін жер бар дейді ғой, кейбіреулер Қытайдың тірі өртеніп жатыр дейді ғой. Ой, мен беремін ғой, түсінде білесің. Басқарма теңге сауық берсін, кішкентайымыздың өмір жасы ұзақ болсын, семьядан қуаныш келіп берсін. Амин, Аллаға рахмет. Қазір пішан жоқ екен, жүріп жүрген тас болса. Өзің балаң алмасын, елдің басы болсын. Басымызға амандық, басымызға алалдық берсін. Етілеген-тілек қалып, кішкентайын жақсы соқ болсын. Аллах! Сәйтшіке осыған кешетінді айтыған батаңыз бұл жүрін көрпайдан ерсін. Қашан? Кім болды? Нұрғы етілеген болсын. Тарап шықпай етті, шәкен.